Әлемнің 70 мемлекетінен 2000-нан астам өкіл қатысқан 3-ші Астана экономикалық форумы бүгін өз мәресіне жетті. Форумда дүниежүзілік жаһандық қаржы дағдарысы салдарын жоюға арналған бірқатар жаңа бағдарламалардың тұсауы кесілді. Әлемдік қаржыгерлер, экономист сарапшылар мен ғалым мамандар форум барысында тың ұсыныс пікірлерімен бөлісті. Тілшіміз Руслан Оспановтың репортажы. Бүгін форумға қатысқан еліміздің премьер-министрі Кәрім Мәсімов әлемнің түкпір-түкпірінен келген іскерлерге, ғалымдар мен экономистерге Қазақстан мемлекетінің қаржы дағдарысына төтеп беру үшін жасалған отандық формуласын таныстырды. 2007 жылдан басталған қаржы дағдарысы Қазақстанды да айналып өткен жоқ. Экспорт төмендеп, қаржы жүйесі сыр бере бастады. Осы орайда елбасы тапсырмасымен елімізде банк секторын тұрақтандыру, халықты әлеуметтік қорғау, ауыл шаруашылығы саласына инвестиция тарту, орта және шағын бизнесті дамыту секілді дер кезінде қолға алынған бағдарламалар әлемдік қаржы дағдарысына төтеп беруге жағдай жасады. Қазақстан 20 жыл ішінде экономикасын дамытып қана қоймай, халқының әлеуметтік жағдайын көтере алған мемлекеттің бірі. Сондықтан Қазақстанның бастамалары әлемдегі көптеген мемлекеттерге үлгі боларлық, деді форумға қатысушылар. Форумға қатысқан Африка құрлығының жалғыз өкілі Біріккен ұлттар ұйымының өндірістік даму жөніндегі бас директоры Канде Юмкелла Мырзаның баяндамасы қатысушылардың қолдауына ие болды. Оның айтуынша, Африка табиғи қазбаларға бай мемлекеттердің бірі болғанымен ондағы халық өте кедей тұрады. Осы орайда Қазақстанның қысқа уақыт ішінде жеткен жетістіктері барша әлемге үлгі бола алады, деді ол. Бүгіндері Қазақстан үкіметі дағдарыстан шығудың ең тиімді жолын таңдап алған. Инфрақұрылымды дамытып, инвестиция тарта білдіңіздер. Қазір мемлекет ғылым мен білімді дамытуға көңіл бөліп жатыр. Қазақстан не только извлекает уроки от кризиса. Қазақстан дағдарыстан сүрінбей өтті. Банк секторын басқару секілді Қазақстанның тиімді тәжірибелерін әлемнің көптеген мемлекеттері зерттеуде. Әлемдік қаржы институттарымен оңтайлы жұмыс жүргізудің нәтижесінде шикізаттық емес секторды дамыту үшін президенттің бастамасымен дағдарыстан жаңару арқылы атты бағдарлама іске қосылды. Елімізде үдемелі индустриалды жобалар жүзеге асырылды. Осының барлығы форумға қатысушыларды қызықтырды. Дұрыс жолға қойылған саясаттың нәтижесінде Қазақстан ТМД мемлекеттерінің арасында дағдарыстан қиналмай шыққан мемлекеттердің бірі. Қазақстан президентінің саясатын жоғары бағалаймын. Сондай ақ қазақ халқы еңбекқор. Болашақта Қазақстан әлемдегі беделді мемлекеттердің бірі болады деп есептеймін. Форум аясында отандық компаниялар инновациялық жобалар көрмесінде ұйымдастырды. Оның барысында шетелдік мамандар өз ұсыныс пікірлерімен де бөлісті. Қазақстан мұнай және газға бай мемлекет, бірақ жел турбиналары, күн қуатын пайдаланатын батареялар секілді энергетика саласын дамыту керек. Форумды қорытындылаған қатысушылар Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған дағдарыстан кейінгі әлем дамуына арналған тың бастамаларды қолдап қана қоймай, бағдарламаларды бірігіп іске асыруға атсалысатындарын жеткізді. Руслан Оспанов, Еркебұлан Құрманғалиев, хабар, Астана.